Өзгеде тақырыпқа ойсамыз. Облыста ауруханада өкпе артериясының тромбоэмболиясына алғаш рет ота жасалды. Көп жағдайда мұндай диагноздың соңы өлімге әкеледі. Міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру аясында жасалып, 5 сағатқа созылған күрделі операция туралы әріптесім айтып берсін. Жүрек шарысы керемет. Сағат секілді. Точно. Елу жастағы Асқар Бекмағамбетовты 5 ай бойы жөтел, кеудедегі ауырсыну, ентігу белгілері мазалаған. Бұған дейін денсаулығында еш шағымы болмаған ол, дәрігерлер кеңесіне жүгінеді. Түрлі тексерістердің нәтижесінде шұғыл ота жасау керектігін түсінді. Бірден келісім беріп, осыдан 9 күн бұрын науқастың жүрегіне кардиохирург Әбу Насыр Сухановтың көмегімен 5 сағаттық ота жасалды. Одышка болдым. Дем жетпейді, одышка. 100 метр жүрем, одышка. Жүрмеймін. Солом осында келдік қой. Жаңа УЗИ-ге түскенде жүрек пен өкпенің арасында бір не бар дейді. Тромб. Соны алды осы. Сау болсын. Мен ойланған жоқпын. Ар жағында өлесің деді ғой. Азғанда өмірің қалып кетті. Сосын келсек деген не болса болсын. Бір жағынан шығайық. Соның арқасында осы отырған. Осылайша облыстық көпбейінді ауруханасында алғаш рет өкпе артериясының тромбоэмболиясына күрделі ота жасалды. Бұл өңірдегі білікті дәрігерлердің жетістігі. Себебі дәл мұндай ота елорданың өзінде сирек жасалады дейді денсаулық саласының мамандары. Екі қадамда, үш қадамда жүре алмайтын сондай ентігу болды. Жатқан кезде ентігіп жататын. Шұғыл түрде науқасты операцияға алып, өкпенің артериясында қан жүріп жатады ғой. Ол сол қанды құрғатуымыз керекпіз. Сол үшін жасанды қан айналымға кіргізіп, науқасты енгізіп, жасанды қан айналымға организмнің температурасын 36-6 температурадан 20 градусқа дейін температурасын түсірдік. Сөйтіп түсіріп, жалпы қан айналысты тоқтатып, сол өкпенің артериясын ашып, тез-тез тромбтарды алып шықтық. Науқастарға көмек көрсетуге болады. Шұғыл түрде егер осындай науқастар түскен кезде осын тромбтарды тез-тез уақытылында операция жасап алсақ, көп деген науқасты өлімнен аман сақтап қаламыз. Тромбоз бұл жасырын ауру, бастапқыда ешқандай белгі бермейді. Өкінішке орай оның салдары өте ауыр болуы мүмкін. Айта кетейік, Еуропада жыл сайын 500 000-ға жуық адам осы дерттен көз жұмады. Ал біздің өңірде білікті маманның көмегімен жоспарлы оталар, міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру, ал шұғыл ота медициналық көмектің кепілдік берілген көлемі бойынша жүргізіледі. Гүлайна Мерген, Амангелді Тұрахмет, Дидар.